Армысыз қымбатты көрдіңіздер, Номад горняк ойынның елеулі сәттері. Алғашқы минуттардан бастап, горняк ойыншылары өте сенімді ойнады. Және есеп ашуды көздеген Сергей Викторович ойыншылары өте сенімді матчты бастап берді. Арымтар шабуылдарда Номад командасы өздерінің мүмкіндіктерін пайдаланғысы келді. Бірақ та бүгінгі кездесуде Владислав Нурек шеберлік көрсетті. Бірінші ойын кезеңінде қос командада шабуылға иек артты, бірақ та біз нәтиже көре алмадық. Нағыз тартысқа толы кездесу ойынның екінші бөлігінде басталды. Захар Захаров қақпа маңында бірнеше мәрте белсенді әрекеттерге барды. Корняк жігіттері бүгінгі ойында қалайда жеңуді қалады. Және кеткен есені қайтару үшін руднылық команда барын салды. Ойынның екінші бөлігіне дейін жігіттер шабуылға етене араласты. Елордалықтардың қаншама сәттілік әкелетін мүмкіндігі болды. Бірақ қақпашының шебер өнер көрсеткенін айтайық. Шабуылда шапшаң қимылдауға тырысқан жігіттер соққыны жиі бағыттады. Артур Гатиятовтың да керемет мүмкіндігі болғаны бар. Және де қақпа маңын торуылға алған горняк жігіттері есеп ашуды көздеді. Абырой болған Дәмірбеков осы жолы өз мүмкіндігін сәтті пайдаланып, бұл соққыға жауап берді. Бүгін ойында руднылық жанкүйерлерді көрдік. Горнякты қолдап келген жігіттер, арулар, қыздар, кішкентай жасөспірімдер командағаны ерекше атмосфераға бөлеген еді. Елордалықтар да жанкүйерсіз қалмады. Және бұл керемет атмосферадан кейін жігіттер екінші ойын бөлігінде мүлдем бөлек ойын көрсетті. Әсіресе горняк ойыншылары. Оскар Юлбарисов бірнеше мүмкіндігін пайдаланғысы келді, бірақ қақпашы Әмірбеков осы жолы шебер ойнады. Ойынның 24-ші минутында шабуылға шыққан қонақтар мүмкіндікті пайдаланып кетті. Юлбарисовтың керемет пас шығарып берген сәттерінде көрдік. Белсенді ойынды көрсетуге, жақсы пайдалануға, гол соғуға горняк асықты. Және ойынның 24-ші минутында жігіттер гол соғуды көздеді және дегендеріне жетті. Бұл жерде Айдар Галимовтың пасы және де Айдардың соққан голы деуге келеді. Өйткені бұл жерде енді сөзсіз қорғаныс шебіндегі ойыншыға тиген таяқ қақпадан табылды. Яғни бұл Айдардың голы болып есептеледі. Арағаздаған уақыттар салып, Айдар Галимов өзі голдық пас шығарды. Әріптесі Оскар Юлбарисов есепті еселеді. Қақпашына қапы қалдырып жүріп, әріптеске әдемі пас шығарып еді. Скатовтың пасынан кейін алыстан соққы бағыттаған Юлбарисов өз атына бір гол жазды. Әмірбек ешқандай қауқар көрсетпеді. Араға бір минут уақыт салып, тағы да қауіпті шабуыл болды. Және Номад ойыншылары есеңгіреп қалғандай. Горняк шабуылында жігіттер өте белсенді болды. Және де үшінші голды да еш қиналмастан соғып кетті. Гол авторы Анатолий Шишов. Ол алғашқы кездесуде де қақпадан саңлау тапқан еді. Ал бүгінгі қарымта ойында да дәл сондай керемет нәтиже тіркеді. Бұл тұста Платоновтың әдемі пасын айта кеткеніміз жөн. Ойының үшінші бөлігі Номад командасының еш жиюмен басталды. Және горняк ойыншылары тәртіпті жиі бұзды. Соның кесірінен енді горняк кемшілік құрамда қалды. Десе де олар шабуылдарға жиі шықты. Номад ойыншылары сәт сайын есеп айырмасын қысқартуға тырысқан еді. Ара тұра руднылық командада шабуылға шықты. Ойының 48-ші минутында Николай Шульга есеп айырмасын қысқартқан еді. Таза гол есепке алынған. Бұл жерде енді пастың берілгенін айтуымыз керек. Сәт сайын мінекей Диас Кусейновтың пасын әдемі пайдаланған ойыншы Николай өз атына гол жазды. Есеп 1-3, артық құрамда Номад ойыншылары гол соқты. Жанкүйерлер болса елордалықтардан үміт күтті. Тағы да бір голды сұрады.
Аратура гарняк жігіттерде жауап беруге тырысты. Деседе Әмірбеков қорғаған қақпаға гарняк одан кейін гол соқпайма деген ойға келді. Шабуылда шапшан қимылдаған жігіттер осылайша Никита Колобовтың көмегімен есеп айырмасын қысқартып кетті. 2-3. Ары қарай гарняк командасы есін жию үшін барын салды, және де ойынның 52-ші минутында жігіттер қақпасаңынан тауып кетті. Гол соққан Денис Скатов. Аталған хоккейші де бүгінгі матчта да қақпаға гол соққан. Араға бірнеше уақыттар салып, қарсылас команданың, яғни алаң иелері есеп айырмасын қысқартуды көздеді. Федор Полищук мырза шәкірттері қорғаныста сауатты ойнай бастады. Және олар соңғы 5 минут уақыт қалғанда тайлы тұяғымен шабуылға шықты. Соның нәтижесін біз таблодағы көрсеткіштің өзгерісінен көрген едік. Станислав Александров шабуылда шапшан қимылдап, әріптесіне әдемі пас шығарды. Бұл сәтсіздікті гарняк ешқашан ұмытпайды. Александр Пелевин дер кезінде ептілік танытып, шайбаны қақпаға енгізді. Гол соққан ойыншы Александр Пелевин екен тағы да айта кетейік. Және соңғы уақыттарда Наматта ешқандай мүмкіндік қалмады. Олар шабуылға толыққанды шықты, және есеп айырмасын қысқартатын мүмкіндік іздеді. Және матчтың нүктесін Анатолий өзі қойды. Оның алдында да мінекей бос қақпаға соққы бағыттап еді, қақпа саңлауынан табылмады. Кезекті мәрте бағыттаған еді, бұл голға айналды. Гарняктың жанкүйерлерінің қуанышында шек жоқ еді. Кеткен есені бүгінгі матчта қайтарды. Владислав Нурек өз командасына өте үлкен көмек көрсетті. Есеп 3-5, осылайша гарняк ойыншылары негізгі уақытта жеңіске жетіп, жанкүйерлерін қуанта білді. Намат ойыншылары енді кезекті ойындарына дайындалу керек. Матчтың статистикасы назарларыңызда. Бағытталған соққылар 15-30, жеңіп алынған шайба тасаулар 24-22, артық құрамда гол соғу 1-0, кемшілікте 0-0, тәртіп бұзу 8-12. Матчтың қорытынды есебі 3-5, гарняк командасының жеңісі.